Баршаңызға сәлем достар. Бүгін біз балықтың фаршынан котлет жасайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қарап кетіңіздер. Керек заттарды описанияға қалдыратын боламын. Ең бірінші 500 грамм фаршымызды аламыз. Одан кейін пиязымызды және картошкамызды осындай блендерден ұсақтап алатын боламыз. Одан кейін тұзымызды, бұршымызды қосып, жақсылап араластырамыз. Және де бір жұмыртқамызды қосамыз. Жақсылап өйтіп араластырып алғаннан кейін біз формасын келтіріп, сопақшалап жасап алатын боламыз. Барлығы өздеріңіздің қалауларынша қандай формада болса да бәрібір. Мен осындай сопақшалап жасайтын боламын. Ендігі майымызды қыздырып қоямыз қуыруға және панировочный сухаримізге аунатып алып, қызып тұрған майымызға саламыз. Екі жағын 3 минуттан қызартып қуырып аламыз. Біздің міне котлетіміз дайын болды. Өте керемет, дәмді, сочный болып шықты және тез дайындалады. Ешқандай ұн қосылмайды, өте керемет болып дайындалады. Сіздерге видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып, тіркеліп кетіңіздер.